Ата шулы Мударабы капитал қаржы пирамидасын құруға қатысы бар деген тағы бір күдікті Бішкекте қолға түсті. Ол ертеректе марқұм болып кеткен жергілікті тұрғының паспортымен емін-еркін өмір сүріпті. Қаржы пирамидасын құрып мыңдаған адамды сазға отырғызған күдіктілердің бірі осылайша шетелде жүріп те құйтырқы әрекеттерін жалғастырған. Қырғызстан ішкі істер министрлігі күдіктіге паспортты заңсыз жасап берген азаматты да құрықтағанын хабарлады. Ол Бішкектегі паспорттық визалық тіркеу бөлімінің жетекшісі маманы. Қазір екеуіне қатысты жеке-жеке қылмыстық іс қозғалып тергеу жүріп жатыр. Естеріңізде салсақ, Мударабы капитал қаржы пирамидасына қатысты іс 3 жыл бұрын басталған. Басшылары мен құрылтайшылары әр түрлі мерзімге сотталды. Арасында белгілі вайнерлер Мейіржан Төребаев пен Мейірхан Шерниязов та бар. Тағы бір вайнер Әзімжан Саидбаев әлі іздеуде жүр. Күдікті Қазақстанның құқық қорғау органдарына жасырынып, Қырғызстанның мемлекеттік шекарасын кесіп өткен. Ал тіркеу органының лауазымды адамдары оған республикада одан әрі заңдастыруға жәрдем көрсеткен. Яғни ұсталған азамат Қырғыз республикасының 2000 жылы қайтыс болған азаматының төлқұжатын заңсыз алып, бірнеше рет пайдаланғаны анықталды. Сонымен қатар ол есірткі заттарын сақтаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 150 000 сомға айыппұл салынды.